дәстүрлі жастағы көрермендерге арналған фильм. Марин және оның достары мұхиттағы қызықтар. Теңіздің түбі басталды күн, біздің көңілді Марин жүрет жайнап. Достарға бара жүзіп, кеш батқанша жүрет ойнап. Ойнап! Тату бәрімен асыр жүгірген. Шытырман оқиға күтеді үнемі алда. Теңіздің түбі құпия, білуден қапы қалма. Күтеді не бар? Алға! Алға не кейбасты? Суасында түрлі қызық күтер, бар қиындықтар бізді айналып кеттер. Кеш басқанда аяқталар ойында, ал ертесі дөздәрмен қосыла. Я, достар! Бүгін қызықты бірдеңе өтеміз. Қызықты деймісіз, ол не? Әрғайсыларын кездейсоқ тәртіппен құпия досты таңдайсыңдар. Құпия досты ма? Бірақ менің ондай досым бар. Солай ма, Марин? Бәріміз достар емес бізбе. Дос таңдаудың несі қызық? Түсінбейм. Апай, мына қораптан есімдерді суырып аламыз ба? Әрғайсың құпия достарыңның есімін суырып аласыңдар. Және бүкіл апта бойы сол үйге сыйлықтар беріп тұрасыңдар. Тек құпия түрде келісесіңдер ме? Марин, не істеп жатырсың? Сыйлық жасап жатырмын. Сыйлық? Сонда кімге? Кешіріңіз, апа, бұл құпия. Не, құпия деймісің? Бұл құпия досымның сыйлығы, сондықтан ештеңе айта алмаймын. Қандай әдемі қорапша! Ішінде не бар екен қызық? Қане тезірек ашайық! Менің де көргім кеп барады. Сыйлық алған қандай керемет! Гугуға менің сыйлығым ұнайды деп үміттенем. Мәс саған, кит оригами керемет! Гугу, саған ұнай ма? Тамаша! Бұл не? Дәке таңғыш ба? Ал менікі ол қайтқыш әйнек. Мен не әжемедің? Менік одан да жаман сүлдей. Бұдан не пайда? Қызық. Байқауымша құпия достарыңнан сыйлықтар алып үлгерген сияқтысыңдар. Апай, басқа құпия досты таңдауыма бола ма? Не? Кеше дұрыс болмапты, тағы бір рет көрейікші. Келісесіңдер ғой, Енді... Мен бәріне ризамын. Мен қайта таңдауға келсем. Қайта таңдай, өтінем. Өтінем. Не? Тағы ма? Осындай сұлуғызға мұндай жаман қалпақты кім сыйлайды? Түгетпейді. Менің қуыршағым одан да жаман. Ол сәбилерге арналған ғой. Сәбилерге арналған? Бұл менің сыйлығым. Не деген зілдей кітап? Сөздері де тым көп екен. Не екенін басым айналып кетті. Сендерге сыйлықтарымыз тағы ұнамай қалды ма? Ұнаған жоқ! Бәріне қайырлы таң! Апай, біз жаңа құпия достар таңдағымыз келеді. Не, тағы ма? Тағы таңдағымыз келеді! Құп деші! Альто, ол саған қатты жарасады! Виви, мұны сен сыйладың ба? Не, мен емес! Мұнда жазылып тұр ғой, қара, Виви! Мынау ма? Бұл... Альто, Виви, дауласпаңдар! Сен әдейі маған осындай пайдасыз сыйлық таңдадың, солай ма? Өзіңе қарап алшы, маған кеше ковбойлық қалпақ сыйлаған сенсің ғой, Мен, тек... Меніңше бұл қалпақты Альто сыйлаған секілді. Бүгін не алғанымды қараңдар, ковбойлық жылдызша. Ковбойлардың не шаман, олар мықты ғой. Жоқ, ол кішкентайларға арналған ғой. Ковбой боп ойнағаныңды қоятын уақытың болды. Оныкі жон, ковбой боп сәбилер ойнайды. Достар, дауласпаңдар. Қобдиша да сәбилерге арналған, әлгі кітапты да маған сен сыйладың ғой, Лоджик. Несі бар? Кітап деген жақсы емес пе? Тым құрыса бір рет оқып көрдің бе? Не дедің? Достар, не боп жатыр? Ұрсызып жатырсыңдар ма? Апай, біз қайтадан достарды өзгерт
айырбастайық. Қане айырбастайық? Я, ауыстырайықшы. Ауыстырайық. Ауыстырайықшы. Ауыстырайықшы. Жетер! Достар, сендерден қатты көңілім қалды. Сыйлықтарға бола ұрсысып жатқандарыңа сене алмай тұрмын. Достық дегеннің, сыйлық сыйлау дегеннің не екенін ойлағандарыңды қалаймын. Шығарма жазыңдар. Жарай ма? Жарай. Жарай. Достар, штаб пәтерге барып ойнайықшы. Иә, жүріңдер, ойнайық. Жоқ, мен барып сабақ оқуым керек. Мен де. Альто! Виви, ал сенші. Кешіріңдер, бүгін көңіл күйім болмай тұр. Бәрі жабырқап қалды. Әлгі құпия сыйлықтар бәрінің көңілін түсіріп жіберді. Не істесек екен? Дұрыс, бір ой бар. Не істеп жатырсыңдар? Бұл достарымызға арналған сыйлықтар. Сыйлықтар, тағы ма? Бұл жолғысы ерекше сыйлықтар, оларға қатты ұнайды. Достарыңа ұнайтын сыйлықтар жасап жатырсыңдар ма? Бұл керемет қой, олар қуанып қалады. Солай ма? Шынымен қуанып қала ма? Әрине, ал сендер әлденеге қуанышты сияқтысыңдар ғой. Достарыма сыйлық жасайым деген ойдың өзіне қуанып тұрмын. Мен де, қане, тезірек жасап тастайықшы. Марин және оның достары! Бұл кім? Ешкім жоқ. Біреу әзілдеп жүрген шығар. Бұл не? Мәссіған! Қағаздан жасалған құмыры. Қандай әдемі. Қызық кім берді екен? Ғажап, ковбойлық бұйым. Жарқырағанын айтсаңшы. Керемет бет белгілер. Маған жаңасы керек болып жүрет. Ғажап. Бұл не? Менің сүйікті гүлім. Оны сыйлық алған құмырамның ішіне салайын. Өзіңе ұнайтын сыйлықты алсаң, көңілгейін көтеріліп қалады екен. Маған әдей осындай пайдасыз сыйлық таңдадың ғой, иә? Мүмкін бұл жаман сыйлық болған шығар. Альтоның тіпті әшекелері де жоқ қой. Кеудеме түйреп алайын, сонда нағыз ковбой болам. Ковбойлар бәрінен мықты. Жоқ, бұл сәбилерге арналған ғой. Ковбой боп ойнауды қоятын уақытың болды. Мен енді түсіндім, менен басқа ковбойлар ешкімге ұнамайды. Логика өзіне ұнайтын нәрсені сыйлауым керек еді. Мәссаған. Сирек пішінді маржан. Қызық қалай аталады екен? Ал мені қауғайтқыш әйнек. Мен не әжемін бе? Не деген зілдей кітап. Сөздері де тым көп екен. Егер бет белгілерді ұнатқанымдай оларға ұнайтын сыйлықтарды таңдасам, біз ренжіспес едік. Бірақ оларға ненің ұнайтынын қайдан білем? Сәлем, достар. Сәлем. Қалайсың? Марин, не дейсің? Ұрсып жатпаған сияқты, иә? Көңілгейлерді кешегіден жақсырақ сияқты. Біздің сыйлықтарымыз осылай әсер етті деп ойлайсың ба? Солай деп үміттенемін. Міне, гүлдер солып қалды. Шіркін, оларға арналған тың айтқышым болса ғой. Тастар тура жолдың үстінде жатыр, біреу шалынып қалуы мүмкін. Мен әділ сот серісімен бұл істі өз қолым алам. Үнемі қалам айырбастаудан жалыққаным ай. Марин, меніңше достарымыз әлі де бір-бірімен сөйлеспейтін сияқты. Сыйлықтарымыздың еш пайдасы болмадау деймін. Енді не істейміз? Не? Сыйлықтар? Сен не, тағы сыйлықтар жасадың ба? Жоқ, біздің бірге жасағандарымызды ғана. Қызық, ал мен құпия достармен ойнау аяқталды ма десем? Мәссаған, қаһарманның бетпердесі маған дәл осындай керек еді. Мұна үш түсті қаламға қараңдар. Қандай керемет! Гүлдерге арналған тың айтқыш. Бірақ мұны кім сыйлады? Марин, мұнаны сен сыйладың ба? Жоқ, мен емес. Рас па, сонда кім? Виви, білесің бе, негізі бұл менің сыйлығым еді. Не? Сенікі ме? Бірақ не үшін? Мен сенің гүлдерді жақсы көретініңді білемін. Және саған ұнайтын сыйлық сыйлағым келді. Лоджик! Бетперде тамаша екен.
Альто саған қатты жарасып тұр. Сол кезде ашуланғаным үшін кешірші. Түгетпейді, өзімнен де бар. Сыйлығыңа рахмет, Лоджик. Жаңа қалам қалай екен. Енді сабақ оқуыңа ешкім бөгет жасамайды. Керемет қалам. Мұны сен сыйладың ба? Мен енді тезірек жазаламын. Рахмет. Күлкілеріңді қайта естігеніме қуанып тұрмын. Мен сендердің татуласқандарыңа қуанып тұрмын. Білмейін, бұл жолы айтуға арналған сыйлықты орағанымда, оны алған кезінде қалай қуанатын елестеттім. Соған өзім қуанып қалдым. Дұрыс. Ал қазір Лоджик сыйлықты ашып күлімдеген сәтте менің де көңілім көтерілді. Әрине, біреуге бірдеңе жасысаң қуанасың. Лоджик, сонда екі күн бұрын есігімнің сыртына қағаз құмыраны қойып кеткен сен бе? Не? Жоқ. Сонда тағы бір сыйлық алдым деген келіп тұр ма? Не, мен де алдым. Солай ма? Сен де алдың ба? Тек бұл жолы оларды біз алдық. Ал сендерге сыйлықтар ұнады ма? Демек, бұл сендердің істерің екен ғой. Сонымен тағы жаңа құпия достар. Таңдағыларың келе ме? Иә. Тоқтаңдар, алдымен бірден айтайын, бұл жолы өтінем. Біреуің маған Шарко жаңа ойыншықтарын сыйлаңдаршы, ойыншық тұсын. Иә. Не? Ендеше маған 100 көйлек керек. 100? Ендеше маған 1000 энциклопедия. Ал маған фотоаппарат. Достар, меніңше бұларың тым артық. 36-шы бөлімнің соңы фильм Қазақстан ұлттық телеарнасының тапсырысы бойынша аударылып дыбысталды. 2017 жыл. Теңіздің түбі басталды күн. Біздің көңілді Марин жүрет жайнап.